Сіздің ойыңызша, сізде бүгін қанша әдет бар? Өзіңізден нешеуін санай аласыз? Біреу, үшеу, бәлкім бесеу, тырнақ тістеу, қаламның қалпақшасын шайнау, саусақ қытырлату. Бүгінде біздің барлығымыздың бір әдетіміз бар. Ол әлеуметтік желілер. Бізде бос минут бола қалса, қолымызға телефонымызды ала жөнелеміз. Төсекке бармас бұрында телефонда отырамыз. Онсыз қалай? Негізі бұл зиянды. Ұялы телефон экраны көп спектр бөледі. Ол ұйқы гормоны мелатонинге жаман әсер етеді. Мысалы, Instagram 2019 жылы Instagram аудиториясы ай сайын 1 миллиард белсенді қолданушыға дейін көтерілді. Маркетологтар маскалар мен фильтрлер танымалдылықтың артуына себеп болғанын атап өтті. Үлкен танымалдыққа ие болған фильтрлердің бірі ол біздің қартайған кездегі түрімізді көрсететін фильтр. Бірақ мынау таң қалатындай жайт. Белгілі болғандай, болашақтағы мен жайлы ойлағанда, біз егде жастағы өзімізді қазіргі өзімізбен сәйкестендіре алмаймыз. Психолог Хелл Хершфилдтың зерттеуіне сәйкес, қазіргі менің қарт нұсқамды мүлдем бейтаныс адам ретінде қабылдайды екен. Шын мәнінде адамдар бір керемет нәрсе ойлап тапты. Ол зейнетақы деп аталады. Ол аз десеңіз, ол баяғыда ойлап табылған. Наполеон, бәлкім оны өзінің ерекше бас киімімен есте сақтаған шығарсың. Ежелгі Римдегі жауынгерлеріне сол қызмет аяқталғаннан кейін жақсы қызмет үшін сыйақы төлеген болатын. Зейнетақы жүйесі қазіргі түрінде 19 ғасырдың аяғында Бисмарк тұсында Германияда пайда болды. Ол 1889 жылы қартайған шағында зейнетақыны енгізген болатын. Бұл ынтымақтастық жүйесі еді. Қазақстанда тәуелсіз бола отырып, Кеңес одағынан мұра болып қалған ынтымақтық жүйені пайдаланады. Ол былай жұмыс істейді. Жұмысшы ұрпақ қазір жұмыс істеп жатқандар. Зейнетке шыққандарға ақы төлейді. Ынтымақты жүйенің үлкен артықшылығы мемлекет қартайған шағында өз бетінше үнемдей алмайтындар үшін зейнетақының жақсы деңгейін қамтамасыз ете алады. Бірақ бұл жүйенің бір кемшілігі бар. Жұмыс істеп, жалпы зейнетақы қазанына жарна салатындар уақыт өте келе азайып келеді, ал зейнеткерлер саны көп. Міне осылай Бисмарк жүйесі өнеркәсіп дәуірінің биіктігінде пайда болды. Ал 100 жылдан астам уақыт бойы өнеркәсіп экономикасы білім экономикасына ауысты. Ал сол уақыттан бері көп нәрсе өзгерді. Ой еңбегі дене еңбегін алмастырды. Егер 19 ғасырдағы Европада жұмысшылардың 95%-ға жуығы дене еңбегімен айналысса, қазір елге байланысты шамамен 10-20%. Оқу кезеңі ұзағырақ болды. Енді еңбекке кірісу үшін, жеткілікті білім алу үшін көп уақыт қажет, және өмір сүру ұзақтығы артты. Бисмарк жүйесі зейнеткерлер аз, ал жұмысшылар көп кезде өз ісін жақсы атқарды. Мысалы, 60 жылдары дамыған елдерде 5-6 жұмысшыға бір зейнеткерден, ал қазіргі уақытта 2-3 зейнеткер бір жұмысшыға келеді. Оның үстіне қазіргі белсенді жұмыс істеу уақыты қысқаруда. Себебі сол жұмысқа тұру үшін саған көбірек уақыт оқу керек. 1998 жылы Қазақстан ТМД елдерінің біріншісі болып зейнетақы жүйесін реформалап отыр. Ал қазіргі уақытта бірнеше төлемдерден тұратын көп деңгейлі жүйе бар. Бірінші деңгейді мемлекет қазынадан салық есебінен төлейді. Екіншісі сіздің төлеміңізден БЖЗQ-ға 10%-ық шегерім. Үшіншіден сол БЖЗQ-да үнемдеуге мүмкіндік береді. Бұл ерікті зейнетақы жарналары. Бірнеше төлем көздерінің есебінен Қазақстанның зейнетақы жүйесі тұрақ болып қалды. Бірақ тағы не қызық. Сөйтсе, зейнетақы тек қана сенің жайлы қартаюыңды емес, балаларыңды да қамтамасыз ете алады. Соген Като 111 жасында ол Токиодағы ең қарт адам болып есептелген болатын. 2010 жылы қарттарды құрметтеу күніне дайындық барысында 100 жылдықтардың тізімі тексерілген болатын. Бірақ Соген Катоның кезегі келген кезде әлеуметтік қызметкерлерді жай ғана үйіне кіргізбеді. Әлеуметтік қызметкерлер бірнеше рет сол кісімен кездесеміз деп талап еткен, сұраныс жіберген, бірақ әр сұраныстары сәтсіздікке ұшыраған. Сөйтіп, кездесуден бас тартқаннан кейін оның немересі өзі полиция бөлімшесіне келіп, атасы 30 жыл бұрын түк тамақсыз, сусыз, өзін іштей өз бөлмесінде құлыптағанын айтты. Не ойласаңыздар қателесесіздер. Шындыққа келетін болсақ, шамамен 1978 жылы ол кісі 79 жасында болғанда қайтыс болған. Сонда 32 жыл бойы оның отбасы жай ғана түк болмағандай жүре берген. Неге? Өйткені зейнетақы.
ол ақшаны олар ай сайын қалтасына сала берген. Сол алаяқтық салдарынан мемлекеттен 100 мың доллардан астам қаржы алған оның немересі 53 жасар Токими Като 2,5 жылға сотталған болатын. Қарттықты алаңсыз өткізуге көмектесетін жинақ жастығымен таныстырамыз. Басыңызда ауыртпайтыныңызға кепілдік береміз, өйткені бастың әрбір функциясын сөзбе-сөз ақшамен қамтамасыз етуге болады. Есіңізде болсын, бізде қарттықты қаржылық қорқынышсыз жайлар мәндірмен өткізу үшін бөліп төлеу жоспары бар. Окей, зейнетақыны біз түсіндік. Қартайғанда ақшасыз қалмаймыз. Бірақ орташа зейнетақы біздің қазір үйреніп қалған өміріміздің деңгейін сақтап қалуға жете ме? Айтпақшы, 2023 жылғы 1 тамыздағы жағдай бойынша орташа зейнетақы 120.923 теңгені құрады. Мен оның жеткілікті екеніне сенімді емеспін дерсіз. Бір жағынан бүгінде жақсы өмір сүргім келеді. Неліктен өзімді ерте жастан шектеу керекпін деп те айтарсыз. Ал мен сізге мұның қажеті жоқ деп айтамын. Жастар зейнетке шығуға үнемдемеу керек деген зерттеу бар. Ол өмірлік цикл гипотезасы. Франко Модильяниге негізделген. Теория Модильяниге экономика саласындағы Нобель сыйлығын әкелді. Бұл чувактың гипотезасы саған жас кезінде үнемдеудің қажеті жоқ, саған есейгенде үнемдеп бастау керек дейді. Ал жас кезінде сен өзіңе төлеу керексің. Яғни болашақта одан да көбірек табыс табуға көмектесетін жаңа әртүрлі білімдер мен құралдар жина дейді. Өмірлік цикл гипотезасы табыс деңгейі көбірек, яғни жас кезіңде емес, орта жаста үнемдеп бастаған дұрыс дейді. Жас кезіңде өзіңе төлеп, болашақта саған үлкен табыс алуға көмектесетін дағдылар мен білімдер жинаған дұрыс дейді. Бұл керемет, бәрі әділетті. Жастар үшін де солай дұрыс па? Көңілді болу ересектердің кез келген міндеттемелерінен азат болу. Дегенмен қартайған шағында күйзеліске түскенде қаламның қалпақшасын шайнамау үшін көңілді әрі жас кезінде бір нәрсені жасау керек. Жаңа әдеттер бастаңыздар. Дегенмен кейінге қалдыру әдетін жас кезінде оятқан дұрысырақ. Өте аз соманы, яғни бір күлкілі соманы үнемдеп, мүлдем елеулі емес, тек әдет қалыптастыру үшін істеп көруге болады. Сол кезде саған орта жаста үнемдеу неғұрлым жеңілдірек болады. Осылайша олар әдет өзгертудің алтын ережесін сақтайды. Сигнал мен марапат сақталады, үлгі өзгереді. Біріншіден, нақты мақсат қою керек. Мысалы, ол 10 миллион капитал. Әрине, сома нақты бір нәрсемен байланысты болған жөн. Қанша үнемдеуге дайын екеніңді анықта, ағымдағы шығындарыңды тым көп шектемейтін соманы таңдау маңызды. Ол тәулігіне 1000 теңге болсын. Ақшаны үнемдеу әдеті анық құрылымдалуы тиіс. Ол үшін телефоныңа еске салғыш орнатуға болады. Ал матрастың астынан емес, депозитте үнемдеу тиімдірек. Тек пайызын алып отырасың. Керемет емес пе? Айтайық, сен Freedom банктен депозиттік картаны аштың. Бұл картаны 7 валютада сақтауыңа болады. Депозитті толықтыру өте оңай. Картаны толықтыру жеткілікті. Сол әрекетті орындағанда ол әдетке айналады. Әдеттер. Әдеттер біздің таңертеңгі бет-әлбетімізге, таңғы асқа не жейтінімізге, қалай жұмыс істейтінімізге, адамдармен ара қатынасымызға, қолдардың осылай өзімен өзі істей беруіне әсер етеді. Қартайғанда бізге қолдау болатын біздің барлық сақталып қалған жетістіктеріміз, біздің әдеттеріміз. Ал үнемдеу әдетінің нәтижесі сіз рахаттанып жата алатын қаржылық жастығыңыз болады. Елестетіңіз, осы жастықта жайбарақат төбеге қарап жатырсыз. Ал жастық сізге: «Зейнеткер, мен сенің қартаюыңды күшті қылу үшін осындамын», деп сыбырлайды.